Осы трендтегі әнді талай естіген шығарсыз. Somebody's watching me. Is my anxiety. Бұл ән бірнеше ай бұрын әлемдік хитке айналды, бірақ ол не туралы, қазір айтып беремін. Ал сіз ағылшын үйренуге қызықсаңыз, осы парақшаға тіркеліп қойыңыз. Бұл деген америкалық әнші Doechiiдің «Anxiety» деген әні. Anxiety мағынасы алаңдаушылық, мазасыздық. Anxiety, keep on trying me. Мазасыздық мені әлі де сынап жүр. Feel it quietly, trying to silence me. Yeah. Ол ішімде тыныш сезіледі, бірақ мені іштен басуға тырысады. Somebody's watching me. Мені біреу бақылап отыр. Яғни сен өзіңді мазасыз сезінгенде, сені біреу сырттан бақылап отырғандай сезінесің. Anxiety, shake it off of me. Мазасыздық, мені тастап кет. Яғни Доучи осы әнімен бір ойды жеткізгісі келеді: мазасыздық ол саған тең емес, ол жай ғана өткінші сезім. Anxiety тақырыбын керемет ашатын бір фильм бар, Inside Out 2, Ой жұмбақ 2. Оны ағылшынша inoriginal.net сайтында қарауға болады. Келесі жолы қандай әнді талдайын, пікірлет.